Жыл басынан бері Түркістан облысының аумағында көлік рөліне мас күйінде отырған 292 жүргізуші әкімшілік қамауға алынған. Оларға қатысты көлік құралын басқару құқығынан айыру шаралары қолданылған. Бұл 2019 жылдың 1990 айында қолданысқа енген әкімшілік заңнамадағы бір қатар өзгерістер негізінде жүзеге асып отыр. Аталған өзгерістер масан күйді көлік құралын басқару және басқада қоғамға қауіпті құқық бұзушылықтың алдын алуға, азаматтардың жолдарда қауіпсіздігін қамтамасыз етуге және тұрғындардың денсаулықтарын сақтауға бағытталған. Дегенмен әкімшілік жазаның қатаңдауына қарамастан жүргізушілердің көлік құралын масан күйді басқару деректері азаймай отыр. Осыған орай Түркістан облысының прокуратурасы жүргізушілерді масан халде автокөлік тізгініне отырмауға шақырды. Бұл біріншіден өзіңіздің, екіншіден қоғам қауіпсіздігі дейді. Құзырлы орган өкілдері.